Қалай? Бізде бүгін жаңа видео, өте қызықты болмақ. Қараңыздар, осындай ойын ойнаймыз қазір. Қараңыздар, мына коробканың ішінде 12 стакан бар. Екі адамнан ойнаймыз. Болған адам қоңыраушаны басады, иә? Кән, ашайықшы, София, аша ғой. Аша ғой. Қазір сулифа жасаймыз. Басында менімен ойнаймын деп жатыр да. Енді каждый қызбен бір бір реттен ойнап шығамын. Сосын кім ұтылады, орындарын ауыстыра бересіңдер. Жақсы ма? Мінекей. Мінекей, мына жерде бізде алты стаканнан бар. Мына бірінші қызға және екінші қарсыласына. Және де кім бірінші болады, мынау кнопканы басады. Ал қандай ойын, қандай құрастырамыз десеңіздер, мына жерде неше түрлі карточкалар бар. Сол карточканы былай жауып қойып қоямыз. Біртіндеп ашамыз. Қайсы түседі, соны құрау керек тез тез. Жақсы ма? Екеуі де бірдей құрап қойса, келесін аша береді. Сондай ойын. Жақсы ма? Ойнап көреміз ба? Кеттік. Ал енді София мен бірінші ойнаймын деп тұр екен. Менімен ойнағысы келіп отыр екен. Сондықтан үш қызбен де бір бір реттен ойнап шығамын. Жақсы ма? Мінекей, мынаны жауып қойдық. Қайсы түсетінін білмейміз. Мінекей, сен стакандарыңды ашып ашып алсай, қазір жабысып қалса, уақыт алады да саған. Мен тез аша аламын. Аха. Я, сөйтіп реттеп реттеп ал өзіңе. Былай ашып ашып ал. Аха. Ал қыздар, көмектеспейміз. Мақұл ма? Көмектеспейміз, тек сырт бақылап отырамыз, болды. Бәрін бітіреміз. Жоқ, біріншісін ашамыз. Кім ұтылады, екіншісінен сендермен кезек кезек ойнай беремін ғой. Мына Софияға жақын қояйын. Кім София, мен бірінші болсам, мен басам былай. Сен бірінші болсаң, сен бас. Мақұл ма? Ал кеттік. Дайынсың ба? Иә. Аша берейін ба карточканы? Кеттік. Тоқта, тоқта, былай, міне. Осылай қою керек, саған қаратып қойдым қазір. Қараңыздар, достар, мынандай қылып қою керек. Бастады ол, мә. Мен бір қолмен. Амал жоқ. Тез, тез. Вот сен. Сен. Ойбай. Розовый. Сары. Ойбай. Сен босай? Шешпе, шешпе. Сен қойса қазір мен ұтылып қаласың ғой. Былай екен ғой. Мә, басса енді ұтсаң. Уа! Мен бұл жолы сәл күттім сені, жақсы ма? Болды, бір рет бассаң жетеді. Мен сені сәл күттім, сен ұтсын деп. Міне, қараңыздар, осылай құрастыру керек. Түсінікті ғой, иә, ойын шарты, иә? Бұл саналмай ақ қойсын, иә? Енді ойынды бастаймыз. Өйткені кішкене үйренісіп, мына қандай ойын екенін көрсетеміз. Аха, оны қоя сал. Қоя сал. Ал кеттік. Стаканды қойып аламыз былайынан. Қазір Раяна, ал ашшы. София, тағы бір рет ойнайық. Кім ұтады? Мен егер де ұтып кетсем, ренжімейсің, жақсы ма? Мынаны екіге бөліп қоя салайықшы, құлап қалып жатыр. Кән, былай қоясың ғой, жаңағыдай ғой. Міне, саған қаратып қоясың. Кеттік ал. Құрастыру керек. Көк. Көк, жасыл. Жасыл. Жасыл мына жақта. Розовый. Розовый. Қойып жатыр. Розовый, фиолетовый, сары. Мына қойып жатыр не? Оранжевый. Ай, мынау жақын алыс болып қалды. Тез болсайшы. Мен болдым. Ештеңе етпейді. Қазір Раяна мен Айнара ойнап болған соң, қайтадан сенімен ойнаймын. Жақсы ма? Кеттік, орын ауысамыз. Сапека, менің қасыма отыр, кел. Бол, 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 бол. Ал енді, ал енді Раяна, Раяна, бастаймыз. Қазір Раяна, өзің ашасың ба суретті? Аша бер. Бәрібір ма? Мына суретті ашайын. Мынандай екен. Кеттік. Жасыл, көк, сары, мә, мына розовый. Айнар, мама. Розовый. Мынау екіншісі қайда? Фиолетовый екен ғой. Ұтқан жоқ қой сосын мынау. Жасыл. Жасыл. А, ойла, сары бірінші тұрмай ма, не? Жоқ, сізге бүйтіп қарап тұрса. А, ойбой, мен ұтылыппын ғой бәрібір. Молодец, Раяна. Ұттың. София да, Раяна да, София да ұтты. Енді Айнара, иә? Ал, Раяна, тағы да ойнаймыз. Келесі карточканы. Иә, қазір. Келесі карточканы ашамыз. Тоқта, тоқта, басқасын ашайық. Тоқта, ол емес, ол емес. Мына қиындауын ашайықшы. Ал, аштық. Кеттік. Сары, көк, Оранжевый, жасыл. көк, розовый. Уже қойып қойдың ба? Мен бір қолмен жатқанда, молодец, ұттың ей. Енді Айнараға бер. Айнараға бер. Кеттік, аш ал карточканы өзің. А, өзіңіз. Аша берсе? Ойбай, бәрібір емес па? Мә, көк, жасыл. Осында ұтуым керек. Маған оранжевый, фиолетовый, сары. Ей, дұрыс емес. Не? Былай тұр, міне. Карточка, міне. Өлә, стакан мынандай болып тұрады екен ғой. Мен, достар, мынандай қылып қойған ғой, керісінше жауып сөйтіп қойыппын ғой. Сөйтсем, мынандай қылып қойған екен ғой стакан. Мына қараңыздар. Міне, мына жақта қою керек. Қодасызды. Мә, ұтып кеттің, иә. Вообще көрмей қалыппын ғой. Оказывается, мынандай суретте, қараңыздар, байқамай қалыппын. Стакан төңкеріліп тұр, ана жерде көтеріліп тұр екен, иә, үшеуі. Соны байқау керек екен. Молодец, Айнара, ұттың. Мен бәсе бірінші болдым десем, мына жағын керісінше істеп қойыппын. Кеттік. Ал келесі ашамыз, келесісін. Дайындал. Дайынсың ба? Кеттік. Бұл жерде жаңағыдай бәрі не екен, төңкеріп тұр екен. Розовый, розовый, сары, оранжевый, көк. Үлгермей қалдым, құлап кеттім. Екі. Молодец, Айнара. Енді Айнара екеуміз ойнап болдық, Раяна екеуміз ойнап болдық, Сафия екеуміз ойнап болдық. Енді Айнара мен Раяна ойнасын, сосын Сафия екеуі ойнайды. Айнар, Раяна, мына жаққа отыр. Қазір ойнайсың ғой. Раяна, мына жерге отыр, менің орныма отыра ғой. Дайындалыңдар, өздерің ашасыңдар карточканы. Сен ашасың. Дайындал, баста. Онда қазір өзі ашып тұрсын. Кеттік. Ал мынандай карточка, қараңыздар. Үшеуі төменге қарап тұр, үшеуі төбеге қарап тұр екен. Раяна, ештеңе етпейді, тағы да бір рет ойнаңдар. Тағы да. Тоқта, дайындалып алыңдар. Нелеріңді, стакандарын. Ашпай тұр, ашпай тұр, ашпай тұр. А, қойып қояйын да мен. Жоқ, бірінші қойып ал стакандарыңды. Мен онда ашып. Өзім ашып беремін мен. Неменеге сен оған қарап істеп қоясың ғой? Давай, дайынсыңдар ма? Дайынсыңдар ма? Ал ашыңдар. Жасаңдар. Мынандай карточка, қараңыздар. Ой, түсіп қалды, түсіп қалды, түсіп қалды. Қайтадан істе. А, Айнара болды тезірек, иә. Жақсы. Жас ерекшеліктеріне разница бар. Аха. Ал жақсы, кеттік. София, Раяна, Айнара былай тұра тұр, София мен Раяна ойналасын. Қызық ойын, иә, иә. Қазір сен Софиямен ойнайсың сосын. Аха, қойып алдыңдар ма? Стакандарыңды қойып алдың ба? Ал, ашасыңдар ма? Иә. Ашамыз. Ашты. Кеттік. София, давай, көк, сары, жасыл, Жасыл. Розовый үстіне. Түсіп, кіріп кетті, кіріп кетті, басына істе. Ву, молодец, екеуі деп жарады. Раяна ұтты. Тағы да жасайды да, біз бірінші. Иә, ал кеттік, басынан тағы да ойнайсыңдар. Давай, давай, стакандарыңды түсіріңдер. Кеттік. Та-дам. Өзі ашады, өзі ашады, Софияның өзі ашады, иә. Ал, София, баста. Жоқ, София, анау былай қарап тұр, иә. Розовый ғой, розовый ғой. Розовый, сары, фиолетовый, мынаны жасап жатыр. Ештеңе етпейді, қазір Айнарамен ойнайсың. Молодец, Раяна озды. Ештеңе етпейді, иә, ренжіме, иә. Айнара, давай, Раяна тұра тұр. Айнара, отыр мына жаққа. София, мына жақтан басқа қағаз тауып ал. Иә, болды, давай, басқа қағаз аш. Ал, бастаймыз. Фиолетовый ғой бірінші, фиолетовый. София, фиолетовый ғой бірінші, фиолетовый, жасыл, сары. София, молодец! Екеуі бірдей болды ғой, иә? Иә? Негізі мен бірінші. Иә, болайын деп қалдым да, бірақ бірдей болдыңдар, иә. София да ұтайын деді, молодец. Ал кеттік, басқасын ашамыз енді, басқасын ашамыз. О, фиолетовый, фиолетовый, давай. София, көк, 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 София, оранжевый, оранжевый. Ма, розовый, розовый, розовый. Сары, сары сосын. Үстіне қой. У, о, молодец, молодец. Екеуің бірдей болдыңдар, бірдей болдыңдар. Күшті ойын екен, иә, бізге ұнады. Жылдамдық, әрі ана түстерді шатаспай қою керексің да. Сосын аны дұрыстап аңғару керек екен стакандар. Молодец, қыздар. Кеттік, София мен Раяна. Одан кейін Айнара мен Раяна. Сізген, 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 сізген. Кеттік. Ой, мынаны ашыпты, ашыпты, мынаны ашыпты. Мына, мына, мынау. Давай, кеттік, көк. Ей, маған көмектеспеңіз. Ау, кішкене ғой енді. Оранжевый, розовый. Розовый. Жасылды үстіне қой. Ей, Көтеріп қой, көтеріп. Аха. Сары, сары ма. сары. Қаратын. У, Ә, мынаны ортаға қою керек қой. Жоқ, ол түсіп кетті, дұрыс, молодец, Раяна болды ғой, бірақ ортаға қоямыз. Раяна озды. Тағы да жасаймыз Иә. Секреттен. Жақсы, жасаңдар. Ал, кеттік. Қызық болып жатыр мынау кәдімгідей. Міне, мынандай. Жылдамдыққа, ау, иә, қызық болып жатыр. Шаршадық, иә. Розовый, көк, оранжевый, ортасы оранжевый емес па? Қайсысы, мынау ма? Мынау ма? Қайсысын істеп жатсыңдар? Мынау. Бітейін деп қалыпсың ғой, Сәпия. Ей, жаным, Сәпи, көз ұтылып қалмады, бүйтіп қалады өзі. Ештеңе етпейді, сен әлі кішкентайсың, 3 жастасың. Ракатай сияқты 5-ке, Айнар әпшең сияқты 7-ге келген кезде сен тез, тез, тез ойнайсың. Қазірдің өзінде тез ойнайсың. Жоқ, қазірдің өзінде 3 жас болып, бәрін тез ойнайды ғой менің қызым, иә. Кеше екеуміз ойнайықшы, кән. Кән, кән, жарысамыз ба? Кән, кән, кән. Мынаны түсіреміз, қағаз ашайық. Ал, қазір. Айнадан ойында. Қазір ойнайсың. Аша берейін ба? Иә. Аштым. Ойна. Ойбай, жас, ойна екеу. Ойна, ойна, түсейін. Розовый, жасыл. А, бірінші көк екен ғой. Көк. Мына қойсай, көк. Бар, жасыл. Ал, мынаны қойып жатырмыз ғой. Давай, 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 үстіне қойсай. Оранжевыйды үстіне қоясың ғой. Сәпека, оранжевый үстінде тұр ғой. Мынаның ішіне ше, мынаны салып қойшы, мынаны. Әдемі екен. Пожалуйста. Давай, болсай, Сәбика. Ой, мына оранжевый бірінші екен ғой. Бас, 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 бас. Мына, мына. Ой, молодец. Сәбика ойнады. И жаңа сурет. Ракантай мен София тағы бір рет ойнайын деп жатыр. Карточка ашыңдар. О, ашылды. Кеттік, қойыңдар, ал. Қандай? Қайда көк? Мхм. Мхм. Софияға титтесе. Розовый мынау тұр ғой. Мхм. Қалай? Мхм. Сары ғой. София. Молодец. Әлі отыр ғой, София. Ана сіңілісіне не қылды, иә, жол берді, иә. Молодец. Ал осымен ойынымыз қызықты болды. Сіздер де осылай ойнасаңыздар болады. Қазір ойнаймыз Айнара екеуміз, иә? Видеодан кейін. Ал осындай ойын қызықты ойын екен. Түсті таңдайды, түсті жаттайтын болады, жылдамдық керек әрі, иә? Мен Софиямен Иә. жол бердім. Иә, аңғарады еще. Осындай ойынды алып ойнасаңыздар болады екен балаларыңызбен. Ал келесі видеода кездескенше, біз блогымызды, видеомызды аяқтаймыз. Біздің видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып. Всем пока. Иә, тіркелуді ұмытпаңыздар, достар. Всем Всем пока.